Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жүйке ұштарының құрылысы және де ерекшеліктері. Бүгінгі сабақта сезімтал жүйке ұштары немесе рецепторлар жайлы және де қозғалтқыш жүйке ұштары немесе эффекторлар жайлы өтетін боламыз. Жалпы эффекторлар мен рецепторлар туралы өтпес бұрын, жалпы жүйке ұштары дегеніміз не? Соған тоқталып өтейік. Жүйке ұштары нейроциттер өсінділерінің, яғни жүйке талшықтары соңғы тармақтарының организмнің басқа мүшелер ұлпалары мен ет жасушалары, ет талшықтары, эпителий жасушалары, бездер жасушалары және де тағы да басқалармен жанасып аяқталатын ұштарын айтамыз. Қызметіне байланысты жүйке ұштары үш топқа бөлінеді. Біріншісі сезімтал немесе рецепторлар немесе афферентті деп атайды. Екіншісі қозғалтқыш, эффекторлы немесе эфферентті деп атайды. Үшіншісі нейроциттер аралық синапстарды байланыстардың соңғы аппараттары. Сезімтал жүйке ұштары немесе рецепторлар. Латынның рецептор қабылдағыш, қабылдайтын деген сөзінен шыққан. Сезімтал нейроциттер дендриттерінің тітіркеністерді қабылдауға маманданған соңғы ұштары. Олар жануарлар организмнің әртүрлі ішкі мүшелерінен, қоршаған сыртқы ортадан келетін тітіркеністер энергиясын қабылдап, жүйкелі қозуға айналдыруға бейімделген. Сезімтал жүйке ұштарының организмдегі орналасу орындарына және де қабылданатын тітіркендіргіштер табиғатына байланысты рецепторлар үш түрге бөлінеді. Біріншісі экстерорецепторлар, латынның экстер сыртқы және де рецептор деген сөзінен құралған, тітіркеністерді сыртқы ортадан қабылдайтын рецепторлар. Проприорецепторлар, латынның проприус өзіндік меншікті және де рецептор деген сөзінен құралған, тірек қимыл аппаратынан, бұлшық еттерден, қаңқа сүйектерінен, буындардан рецепторларды қабылдайтын ұштар. Және де интерорецепторлар, латынның интериор, ішкі және де рецептор деген сөздерінен құралған, ішкі мүшелерден рецепторларды қабылдайды. Жануарлар денесіндегі сезімтал жүйке ұштары арнайы маманданудың нәтижесінде тек өздеріне тән тітіркендіргіштер әсерлерін ғана қабылдайды. Осыған сәйкес оның бірнеше түрлері болады. Атап айтсақ, біріншісі механорецепторлар, механикалық тітіркеністерді қабылдайды. Терморецепторлар, ыстық, суық, тағы да басқа температуралық тітіркеністерді қабылдайды. Барорецепторлар, қысымдық тітіркеністерді қабылдайды. Хеморецепторлар, химиялық тітіркеністерді қабылдайды. Және де фоторецепторлар, жарық сәулелерін, заттардың түр түсін ажыратады. Дендриттердің соңғы ұштарының құрылысына байланысты рецепторлар жалаңаш сезімтал жүйке ұштары және де қапталған сезімтал жүйке ұштары болып екі топқа бөлінеді. Енді екеуіне тоқталып өтейік. Жалаңаш сезімтал жүйке ұштары сезімтал нейроциттер дендриттерінің ешқандай қабықпен қапталмаған жалаңаш соңғы тармақтары болып табылады. Олар көбіне эпителий және дәнекер ұлпаларында кездеседі. Қапталған сезімтал жүйке ұштары да сезімтал нейроциттер дендриттерінің соңғы тармақтары. Бірақ жүйке ұштары жалаңаш емес, олар арнайы сезгіш қабықтармен немесе қапшықтармен қапталған. Қозғалтқыш жүйке ұштары немесе эффекторлар, латынның эффектор орындағыш, орындайтын, әсер ететін деген сөзінен шыққан. Қозғалтқыш нейроциттер аксондарының орындаушы мүшелерде, атап айтатын болсақ, ішкі мүшелермен қан және лимфа тамырлары қабырғаларындағы етті қабықтар мен қабаттар, бұлшық еттер және де бездер аяқталып, олардың қызметтеріне әсер ететін соңғы ұштары. Эффекторлар бірыңғай салалы ет ұқпасы мен бездер паренхимасында жалаңаш жүйке ұштары түрінде орналасады. Нейроциттер аралық байланыстардың соңғы аппараттары немесе нейроциттер аралық синапс. Жүйке толқындары бір нейроциттен екінші нейроцитке, болмаса орындаушы мүшелерге түйісіп жанасуы синапс арқылы бір-бірімен бағытта береді. Латынның синапс
Синапсис байланыс деген сөзінен шыққан. Нейроциттер бөліктерінің бір-бірімен өзара немесе орындаушы мүшелермен жанасып байланысуының сипатына қарай синапстың бірнеше түрлерін ажыратамыз. Біріншісі аксодендриттік синапс. Бір нейроциттің аксоны екінші нейроциттің дендритімен жанасып байланысады. Екінші аксосомалық синапс. Бір нейроциттің аксоны екінші нейроциттің денесімен байланысады. Үшінші аксондық синапс. Екі нейроцит аксондары өзара жанасып байланысады. Төртінші дендросомалық синапс. Бір нейроцит дендриті екінші нейроцит денесімен байланысады. Дендриттік синапс екі нейроциттер дендриттері өзара байланысады. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Жақсы, сау болыңыз.